халықтың қамын ойлау, елге көмек қолын созу, бұл нағыз ердің ісі. Ауылына қарап азаматын таны деген қазақын ақылды қазақ тегін айтпаса керекті. Оңтүстік Қазақстан облысы Төлеби ауданы Кеме қалған ауылында өнегелі жиын өтті. Осы елдің азаматы белгілі кәсіпкер, облыстық мәслихаттың депутаты Әсет Қайыпбеков мырза өз өлкесін абаттандыру әрі елге жақсылық жасау мақсатында 10,000 түп алма ағашының көшетін қатар жатқан екі ауылдың жұртына тегін үлестірді. Жалпы біз енді Төлеби ауданының даму концепциясын жасағанбыз, бағдарламасын. Сонда біздің бағдарламамыздың бір бөлігінде осы елді мекендерде әр елді мекеннің жаңағы өзінің жекеменшік жеріне бау егу мәселелерін қолға аламыз. Енді қазіргі кезде біз енді осы анықтағанымызға байланысты көптеген жерлердің барлығы біздегі алма ағаштар, жеміс ағаштарының бәрі ескі тозығы жеткен. Сол жерлердің барлығына бүгінгі күнде осы ескі баулардың бәрін біз жұлып тастап, жаңа бау егуді қолға алдық. Енді мынау осы Кеме қалған ауыл округінде мынау облыстық мәслихаттың депутаты Әсет Қайыпбеков мырзаның демеушілігімен 10,000 түп жеміс ағаштарын алып келдік. Оны осы әр 150 үйдің өзінің жаңа есігінің алдындағы жекеменшік жеріне әрқайсысының өзінің ыңғайына қарап сол жаңа бауларды егуді біз қазір жұмысын жүргіздік. Бұл көшеттер бұйырса 3-4 жылда жеміс береді дейді осы саланың мамандары. Тек жақсылап қарау керек. Ал тегін олжаға кенелген ауыл тұрғындары өз өңірінен шыққан ұлдың осылай елге қарайласып жүргеніне ризашылықтарын жеткізді. Мына біздің бауымызға аудандық әкімшіліктің тарапынан және де осы өзіміздің ауылымыздың азаматы жаңа облыстық депутат болған Қайыпбеков Әсет қайнымыз сол кісі демеушілік жасап біздің бауымызға 300 түп алма ағашын отырғызды. Енді осындай азаматтар көп болса, ұлтжанды, халқының қамын ойлайтын, енді елдің игілігі үшін жұмыс істейтін азаматтар көп болса, біздің халықтың әл-ауқаты жақсарар еді. Осындай іс-шаралар көп болатын болса. Кәсіпкер Әсет Қайыпбеков мырза көшеттерді таратып қана қойған жоқ. Сол көшеттердің бәрінің егілуіне дейін өзінің жеке техникаларын жұмылдырып жәрдемдесті. Бұл да істі аяғына дейін жеткізе білетін іскерлігі, жауаптылығы болса керек. Келесі Байдыбеков Балдырбек ағамызға табыс етіледі. Келесі ағаш түптері Әбдімаликов Ильяс ағамызға табыс етіледі. Сейітбекова Рахатқа табыс етіледі. Асыл дінімізде де, ата дәстүрімізде де ағаш егіп еңбек етудің маңызы жоғары. Бір тал кессең, он тал ек деген бабаның ақылы да осының айғағы. Алма көшеттерінен бөлек ауылдың әл-ауқаты төмен отбасыларына 20 қой, 20 сиыр берілді. Бұл да елге жанашыр азаматтың ерен еңбегі. Бұл ауылда реформа болу керек. Бұл ауылдың болашағын армандай білу керек. Ертең біздің ауылда міне Құдай қаласа садик салынайын деп жатыр. Ертең ауылымызда көл, міне көлді қосып, ендігі жылы іске қосып берейін деп жатыр. Міне бұл да арман. Сол сияқты мен бір ақ нәрсе айтқым келеді. Міне осындай азаматтарды қолдау арқылы, яғни міне шатқал бағдарламасы. Міне Турцияда біздің жерлесіміз Түймебаев қызмет жасап келді де, міне шатқал бағдарламасын бастады. Бұл шатқал ол таулы жерде болады енді шын айтқанда да. Бірақ оның балай аты шатқал. Сол бағдарламаның арқасында біздің еліміз көгереді, көгалданады, әсем ел болады. Жаңа мынадан бір автобус өтті, ешкім байқамады. 40 турист келді міне, журналистерге айтамын. Осы ауылға бүгін 40 турист келіп кетті жаңа, бір күннің өзінде. Міне сол сияқты бұл жер ертең ел көретін жер болады. Міне Шымкент қаласының үлкен обезной жолы міне сіздердің ауылдан өтейін деп жатыр. Міне генплан қазір Астанада жатыр. Сондықтан енді ұзын сөздің қысқасы, міне ауылдарыңызда жол салынып жатыр. Жалпы Төлеби ауданы сулы нулы өңір. Мұнда бір шыбық қатап кетсең, ертең ақ чай қалып шыға келеді. Сондықтан бұл көшеттер ертең ел игілігін көретін бау-бақшаға айналарына сенім мол. Осы елден шыққаннан кейін, осы елдің азаматы болғаннан кейін, осы мәслихаттың депутаты болғаннан кейін, мынау бұның алдында да осы елге талай қызметтер жасағанбыз. Әлде де бұл іс-шараны жасай береміз. Бұл тек қана халық үшін, келешек болашақ үшін, келешек жастарға тәрбие үшін деп ойлаймын. Енді Құдай қаласа алдағы уақыттың еншісінде осы көріп отырған өздеріңіз мынау Қазығұрт тауының баурайында 130 гектар жерге Құдай қаласа жаңағы интенсивный бау дейді ғой, тамшылатып суғармалы.
келесі жылы биылдан бастап дайындалып, келесі жылы осы уақытта жаңағы Италиядан көшет әкелеміз деп отырмыз. Ол көшеттер осы жерде пробный алынып, егілген, басқа жерлерде егіліп, қазір өнімін беріп жатыр. Сол құда қаласа, келесі жылы осы уақытта биыл дайындалып, келесі жылы осы уақытта өздеріңіздің қатысуларыңызбен құда қаласа 130 гектар жерге алма егеміз бе деген планымыз бар. Осы аймақтың халқының атынан облыстық мәслихаттың депутаттығына сайланған Әсет Мырзаның болысы өзге де халық қалаулыларына үлгі болса дейміз. Елдің қамын ойлар азаматтары көп болғай. Оңтүстікте бұдан өзге тағы бір елеулі іс-шара өтті. Өңір аралық іскерлік әрі кәсіпкерлік қарым-қатынасты нығайту мақсатында Оңтүстік Қазақстан облысына Батыс Қазақстан облысы әкімінің бірінші орынбасары Өтеғұлов Арман Кәрімұлы бастаған делегация мүшелері келді. Құрамында басқарма басшылары, аудан, ауыл әкімдері мен шаруа қожалықтарының жетекшілері бар іскерлік топ оңтүстік өңірдегі агроөнеркәсіп саласында атқарылып жатқан жұмыстармен танысып, ауыл шаруашылығы кооперативтерін құру бойынша тәжірибе алмасты. Жалпы енді өзіміз Батыс Қазақстан облысынан бір топ делегация болып келіп жатырмыз. Облыстың әкімінің бірінші орынбасары бастаған. Сонымен қатар бір топ кәсіпкерлер келіп жатыр, аудан әкімдері келіп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда кооперациясы мәселесі өте қатты дамып жатыр. Жалпы облыстардың арасында және де шекаралас мемлекеттердің арасында. Соның ішінде бізге Оңтүстік Қазақстан облысының тәжірибесі өте қызық. Өзіміз көріп отырғандай, мынау шаруашылықта сүт өндіру шаруашылығы фермасының алдыңғы қатарлы оборудованиелермен жабдықталған. Және де жаңағыдай жұмыс орындарының тиімділігі өте жоғары. Әрине, біздің облыста да жобалар бар, әртүрлі жобалар. Сонымен қатар мал шаруашылығы бойынша жақсы, өздеріңіз білесіздер, мал шаруашылығы біздің Батыс Қазақстан облысында өте қатты дамыған. Соның ішінде біз қазіргі таңда ұсыныс жасап жатырмыз Оңтүстік Қазақстан облысына ірі қаралардың жаңағы асыл тұқымдыларын осында алып келу. Өздеріңіз білесіздер, біздің Батыс Қазақстан облысында 50 мыңнан астам жаңағыдай асыл тұқымды ірі қара болса, Оңтүстік Қазақстан облысында оның саны төменірек. Алайда жер, өздеріңіз білесіздер, тығыз адам халқының тығыздығына байланысты, соны дамыту мәселесі де жоғары деңгейде қазір тұр. Іссапар барысында Батыс Қазақстан облысынан келген қонақтар Ордабасы ауданындағы еуропалық үлгідегі Бөрте Милка сүт тауарлы фирмасының жұмысымен танысты. Кәсіпорын Швецияның озық технологиясын пайдалана отырып салынған, өңірде баламасы жоқ. Ал республика бойынша заманауи сүт тауарлы фирмаларының үздік үштігіне кіреді. Фирманы ашудағы мақсатымыз бірінші, мынау өзіміздің Шымкент қаласына, тұрғындарына таза табиғи сүт ішсін деген мақсатпен ашып отырмыз. Себебі қазіргі ішіліп отқан сүттің барлығы мен таза емес деп айта алмаймын. Дегенмен өздеріңіз ойлап қараңыздар, 3 ай мен 6 айдың ішінде қазақ, ата-бабамыз қазақ сүтті 6 айға дейін сақтап ішпеген ғой. Айранды 6 айға дейін сақтап ішпеген. Оны сауылды, сауылған кезде ішу керек. Ары кеткенде 2-3 күндік. Біз осындай мақсатпен мынау шетелдің ең ақырғы технологиясын әкеп, таза сүттерді сауып, енді мұны құда қаласа соны ары қарап қорапқа салып, халықтың алдына жеткізуге дейін апарамыз деп, қазір үлкен завод салып отырмыз тағы да қасынан. Ол Италиядан келеді, одан құрал жабдықтың барлығы. Сонда ол заводтан жаңағы айран, сүт, жаңағы өздеріңіз білетін жастар жейтін, балдар жейтін йогурт шығады. Одан кейін барып сүзбе дейді, орысша творог. Одан кейін барып жаңағы сметана шығатын болады. Жалпы бұл неге жобаға мемлекеттің тиіп атқан көмектері өте көп. Бұл кешен өңірдегі жалғыз роботтандырылған сүт тауарлы фирмасы. Онда 400 бас сауын сиыры бар. Әр сиырдан күніне 30 литр сүт алынады. 4 робот сауыншы, автоматтандырылған көңалғыш құрал жабдықтар, жемдеу үстелінде сиырларды салқындату жүйесі, сиырлардың күйлілігін бақылайтын камералар, сүт өңдеу аппараттары, қысқаша айтқанда керекті заманауи жабдықтардың бәрі бар. Қазір біз бүгінгі таңға 8-9 тонна сүт Foodmaster компаниясына сатып жатырмыз күніне. Ал егер біздің толық жобамыз іске асқан кезде, бізден бұл жерден 20-22 тонна сүт шығатын болады. Ал біздің қойып жатқан заводымыз 50 тонналық,
Ал енді ар жағынан қалған сүтті біз осы қазіргі үкіметтің бағдарламасы бойынша кооперациялар ашылып жатыр ғой. Кооперациялар ашылып жатыр. Солардан осы Ордабасы, Арыс аудандарынан кооперациялардан қабылдаймыз деп үлкен заводты 20 тонна алып қойып жатқанбыз содан. Мына фермада қазір бүгінгі таңға істеп жатқан 30 адам, ары қарап толық жұмыс істеген кезде 40-45 адам жұмыс істейді. Сиырдың бауыры Венгриядан келген, бірақ Галштейн Фриз деген сүт бағыттағы порода. Венгриядан келген 408, қазір Венгриядан келгелі бері олар төлдеді, сол төлдерін қоссаңыз қазір 700-ге жетіп отыр. Бүгін енді біз іс сапармен осы оңтүстік Қазақстан облысына келіп жатқан жайымыз бар. Бір топ делегация жаңағы облыс әкімінің орынбасары бастаған ауыл шаруашылық бөлімінің басшылары бар, аудан әкімдері бар, 6 ауданның әкімі бар. Осы кісілермен бір топ кәсіпкерлер бар. Сол Ақжайық ауданынан да біз жаңағы Бөкей Орда ауданынан, Сырым ауданынан бір топ кәсіпкерлер, шаруа қожалықтарының жетекшілері осы оңтүстік Қазақстан облысының тыныс-тіршілігімен жалпы аймақта оң өзгерістердің болып жатқанын біз хабардармыз. Ақпарат құралдарынан да былайша келіп кетіп жатқан ағайынның аузынан да естіп жүреміз. Осының барын өз көзімізбен көрейік деген бағытта мынау облыс әкімі Алтай Сейдірұлы осы Епордадағы бір қарым-қатынасты жақсарту бағытында іс сапарды ұйымдастырып бізді жіберіп отыр. Біздің енді мақсатымыз осы жақтағы мынау қазір енді өзіңіз көріп тұрғандай мынау сүт фермасында тұрық, жақсы дамыған соңғы технологиямен салынған сүт фермасы екен. Бізде енді Батыс Қазақстанда бұдан кішірек сүт фермалары бар жоқ емес, бірақ енді біздің де болашақта кәсіпкерлеріміз, шаруа қожалығының жетекшілері осындай сүт фермасын ашамыз деген бағытта жұмыс жасап жатыр. Бұдан кейін делегация мүшелері өңірдегі құс шаруашылығының даму деңгейімен танысты. Бұл бағыттағы ірі кәсіпорындар Ордабасы құс пен бройлер құс кешендерінде болып тәжірибе алмасты. Ойымыз осы өндірісті ары қарай да дамыта отырып, тағы да жаңа осы жұмыс орнын ашсақ деген жоспарымыз бар. Себебі күркетауық етіне деген сұраныс біздің ішкі нарықта да, сыртқы нарықта да күннен күнге артып келеді. Оның себебі біздің өзіміздің ойымызша мынау өндірілген өнімнің сапасының жоғарылығы да деп айтуға болады. Ордабасы құс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жылына 8 мың тонна күркетауық етін өндіріп отырған кәсіпорын. 280 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отырған бұл кәсіпорын өз тауарларын ел аумағынан бөлек алыс жақын шетелдерге де экспорттап келеді. Инвестициясының құны 3 миллиард 249 миллион теңге болатын жобаның бірінші кезеңі индустрияландыру картасы бойынша 2010 жылы іске қосылған. Батыс өңірінен келген іскерлік топқа бұдан кейін жылы жайда жұмыс жасау технологиялары түсіндірілді. Арнайы бақта өсіріліп жатқан көкөністер көрсетіліп, пайдалы тұстары мен озық үлгілері таныстырылды. 5 килограмм алсаңыз, бұл жерден 10-12 килограмма дейін аласыз. Себебі мынау баратта жіпке барғаннан кейін мынаны түсіріп, мына төмен мына түйіндерін алып түсіріп, қалсоққа қылып, бүйтіп түйіндеп түсіріп кете бересіз. 6 айға дейін бөлім алуға болады бір неден. Тиімді жер сол, жерге қарағанда. Жазда пленканы алып тастайсыздар ма? Жоқ, маскингтік сетка болады. Маскингтік сетка ол майдың 15-терінде төбесіне жабылады. Алмада алмады. Күннен не қылатын да? Сәулен не қылады? Пленка алынбайды. Пленка алынбайды. Үстіне жабылады. Мына гидропониканы. Іс сапардың екінші күні Төле би ауданында жалғасты. Шараның негізгі мақсаты аймақтар арасында тәжірибе алмасып, агроөнеркәсіп кешендерін дамытуда бірлесе жұмыс жасау. Ендеше аймақтардың ынтымақтастығы нығайып, елге пайда келтіретін тың жобаларды жүзеге асыра берсін деп тілейміз. Алайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.